Мен Миртока, достар, бүгін менде сіздермен өте қызық сериал. Бұл сериалдың аты «Бай отбасы». Мен көптен бері шығармадым. Енді бүгін қолым босап шығарайын деп тұрмын. Алдағы уақыттарда көп видео шығарамын. Бастамай жатып, тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Так, алтындарым, міне біздің үйіміз жаңадан. О, тез кірейікші, мен қатты көргім кеп тұр. Қызым, асықпа. Так, жүріңдер. Иә, жүріңдер, асықпай, ақырын, оң аяқпен кірейік, жүріңдер. Ура, новый үйге көшеміз. Такс, ал, кіріңдер сендер бірінші. Так, қызым, жүре ғой. Ал. О, ал мен де кірейін. Анашым, о не деген әдемі үй. Мен бұндай үйді өмірімде көрмегенмін. Иә, қызым, өте әдемі екен. Анашым, мен бөлмем қайда? А, сен бөлмең ар жақ бөлмеде ғой деймін. Қазір онда мен кеттім. Мә, үй күшті екен, иә? Иә, маған қатты ұнады. Танысып алайық бірінші үйлермен. Мә, біздің бөлмеміз қайда екен? Такс. Мынау менің бөлмем ба? Менің өмірімде осындай бөлме болып көрмеген. Мә, не деген әдемі. Туй, енді өзім жалғыз жататын болдым ғой. Мә, тез заттарымды орналастырып тұрайыншы. Так, мына жаққа киімдерімді қойып тастайын. Мә, өте күшті екен, қатты ұнады маған. Так, міне. Мында қоя салайын. Білмеймін, маған тағы да канцелярский алу керек екен. Жарайды, қазір мамадан айта саламын. Так, потом айтамын. Вау, қандай күшті. Так, киімді ауыстырып алайын. Такс. Ой, бөлмеміз өте әдемі екен, иә? Иә, маған қатты ұнады. Так, киімімізді орналастырайық. Мә, не деген соншама киім көп алғансың. Ой, енді қызбыз ғой, түсінбейсің. Так, косметикамды мен өзіммен бірге алып келгенім жақсы болыпты. Осылайынан, и потом осылай. Болды. Сен киіміңді қай полкаға қоясың? Астына қоя саламын қазір. Мына жаққа тұрады менікі документтеріммен бірге. А, сен жаңа бизнес ашасың ба? Иә, сол ашайын деп жатырмын ғой. Оған әлі көп ақша керек. Тамақ істеші, қарным ашып кетті ғой. Қазір киімімді ауыстырып алайын очкиіммен. Өте күшті екен, иә? Иә, осы үйді алғанымыз жақсы болыпты, еще арзан тұрады екен. Е, бәсе. Бірақ маған қатты ұнады. Иә, маған да ұнады. Не. Все болды. Так. Продукты бар ма екен? Мә, продукты жоқ қой. Мә, қазір. Отасы продукты бітіп қапты. А, ой, қазір ақша берем. Ана, машинадан қазір ыдыс аяқтарды түсіру керек. Иә, сол ыдыстарды шығара сал. Мен қазір продуктіге барып келейін. Иә, сөйт онда. Қазір киініп алайын. Все болды, мен кеттім. А мен қазір ана не ыдыс аяқтарды түсірейін. Ал міне, не деген әдемі болып қалды үйіміз. Вот. Не деген әдемі. Енді қазір мен бірдеңе пісіріп жіберейін. Так, не пісірсем болады екен? Бір каша пісіре салайын қызыма. Ал өзімізге лағман ба бірдеңе пісіре салайын. Міне. Так. Жүр, тамақ ішеміз. О, тамақ пісті ме? Қазір барамын онда мен. Так, мында қоя салайын. Қазір. Әсия, қызым. Ау, анашым. Жүре ғой, қызым, тамаққа. Анашым, маған бұл не болған соң ақша беріңізші. Мен барып центрға барып өзіме заттар алып келейін, сумка сондай. А, ой, қызым, сенде бітіп қалып еді? Иә, бітіп қалған. Жарайды онда, жүр тамаққа. Қазір шайларымды құйып беремін. Мынаны да қоя салайын. Қызым, сен не ішесің? Мен кофе ішкім келіп тұр. Жарайды онда, бәріміз кофе ішейік, ә? Жарайды. Мә. Ой, рахмет. Ал, ас болсын, же ғой. Әкесі, қазір қызына ақша берші. Иә, не болды? Ондай центрдан бір заттар аламын дейді. Канцелярский. Иә, әкешім, беріңізші, пожалуйста. Новый заттар алайын өзіме. Ой, әрине берем, қызым. Рахмет. Жарайды, көп сөйлемей тамақтарын ішіп алыңдар. Қазір қарындарың ашады. Әке новый жұмысқа кірді, мен де кірдім. Енді күніге біздің қолымыз босамайды. А, қызым, айтпақты, ертең сен новый мектепке барасың, то есть біз бүрсігүні. Ура! Жақсы болды ғой. Иә, ол байлар оқитын күшті мектеп екен. Жарайды онда. Жарайды, ас болсын, мен тойдым. Байлар оқитын деп еді, немене қызым түрі бұзылып кетті екен. Білмеймін, ол жаққа үйрене салмайтын шығар. Иә. Жарайды, ас болсын, мен болдым, жұмысыма барайын. Жарайды. Енді мына жақты жинау керек маған. Все, болды. Кеттім. Қызым, мә, ақша мен карточкаңды ал. О, әке, рахмет. Карточкаңнан ақшаны көп құрта берме, жарай ма? Бірақ құрта бер, көп қой. Иә, рахмет, әкем. Жарайды, мен жұмысыма кеттім. Пока, қызым. Пока, әке. Жақсы болды ғой, енді қазір киініп барайын. Так, осыны киіп алайын. Мынаны іле салайын. Болды, мен кеттім. Так, мен де жұмысыма баруым керек, қазір кешігіп қаламын. Тез киініп барайын, қызым. Ау, иә, анашым, не болып қалды? Қызым, жүр уже, мен жұмысыма кешігіп бара жатырмын. Ой, иә, жүріңіз, мен сізбен бірге кетіп қалайын. Иә, қызым, жүре ғой. Достар, осы сериясы ұнаса, тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Екінші сериясын күтіңіздер, асыға саламын. Тіркеліп, лайк басып тағы ұмытпаңыздар. Всем пока.